Креативті ойлау жаңашылдыққа жетелейді, ал жаңашылдық әрқашан сұраныста. Бизнесте, ғылымда, мәдениетпен саясатта, жалпы басқа да салаларда креатив өте маңызды. Бұны отандық кәсіпкерлерде түсініп, жақсы қолданып келеді. Бұл қандай компания? Кезекті бейне материалға берсек. Креатив – прогрестің қозғаушы күші, ерекше ойларды құру, күтпеген шешімдерді табу, әдеттегі ойлау алгоритмдерінен ауытқу. Қазір креативті тұлғалар әлемдегі ең баға жетпес байлығымыздың бірі. Өйткені ерекше ойлаудың жасампаздықтың көмегімен уақыт талап етіп отырған барлық бизнес ойларды шешуге болады. Креатив және оның бизнес бағыттар туралы мысалдар арқылы әңгімелеген дұрыс. Жақында Сұлу Қазақстан бренді батыс өндірушілерінің өнімдерімен теңдей бәсекелесетін 7 сабын үлгісінің жаңа желісін ұсынды. Ол сабынды қолданып көрген әр адам мен коллекция жинаушы өнімнің сапасы жоғары, әрі керемет хош иісі ұмытылмастай деп санайды. Сондықтан өндірушіміздің жоғары жетістігімен мақтануға болады. Ал Сұлу Қазақстан креатив тобы түсірген ерекше, патриоттық сезімге толы және ең бастысы, тиімді жарнамалық кинематографиялық ролигі көрерменнің қошеметіне ие болып, бірнеше күннің ішінде миллион көрсетілім жинады. Қазақстан. Жүрек еркін соғатын жерде, халықтың рухы бір тұтас. Аспан күмбезі асыл екен, дала анасымен бірге. Жеңісті желбіреткен самұрық, бәйтерекпен жаңарады ғаламат. Ақыл қайрат терең ойменен, әлемге ғарыштайды Қазақстан. Қазақстан. Туған үйдің жарығы. Эй, Ержан, тағы да менің сабынымды алдың ба? Сұлу Қазақстанның жаңа желісінің тұсаукесерінен кейін бір аптадан соң Дубай қаласындағы Карифур, Асфак, Вайтрос, Юнион Коп сияқты 12-ден астам ірі желі тапсырыс берді. Ең маңыздысы, Сұлу Қазақстанның өнімдері тек өсімдіктерден жасалады. Жануарлардың майы жоқ, сондықтан халал, веган. Мы передали новую линейку. Жаңа үлгілерді Дубайдағы кәсіпкер досымызға беріп жібердік. Оған біздің өнімнің ұнағаны соншалық үйіне тағы бірнеше қорабына тапсырыс берді. Негізінде араб елінің сауда нарығында мұндай өнімдердің көптеген түрі бар. Алайда Сауд Арабиясынан, Иордания және Кувейттен көп тапсырысқа ұсыныстар келіп жатыр. Креативке оралатын болсақ, сарапшылар креатив әрекеттің тек төрт түрін атады. Софт креатив, кэш креатив, бизнес креатив, хай креатив. В условиях мировой ситуации на рынке. Әлемдік нарықтағы жағдайға байланысты біздің компания алғаш рет хай креативті қолданды. Хай креатив бұл ең тиімді шешім табу жолы. Сұлу Қазақстан сабынының ерекшелігі құрамында талават натрий жоқ. Талават натрий бұл жануар майы, шошқа майы. Ал біз болсақ оны қолданбаймыз. Сондықтан сабынымыз таза органикалық өнім.
біздің халал сертификатымыз бар. Қазақстан нарығында мұндай сабын жоқ деп толық сеніммен айта аламын. Сонымен қатар, сұлу Қазақстанның бренд екенін ерекше атап өткім келеді. Болашақ креативте. Қазақстанда өнерлі, креативті, дарынды тұлғалардың саны артуда. Олардың саны бірегей көптеген жобаларды жүзеге асырып жатқандығы қуантады.